Maskasız жүрүүгө тыйым салынады. Караганды қаласында тәртип сақшыларының қатысуымен кезекті рейд ұйымдастырылды. Көшеде серуендеп жүргендерге қорғаныс құралдары таратылып, антисанитарлық талаптарды сақтамаған мекемелерге айыппұлдық жаза тағайындалды. Михайловка полиция бөлімінің аумағында қоғамдық тәртіп сақтауда және де адамдармен тиянақты сөйлесуге бұйырамын. Тәртіпке бағынған құл болмайды. Қарағанды қаласында тәртіп сақшылары кезекті рейдке еріктілерді де тартқан. Болашақта мұндай мобильді топтар тексеріске жиі шығып, облыс әкімінің тапсырмасын бұлжытпай орындамақ. Игі бастама арқылы қаламызға тәртіп орнап, жұқпалы індеттің алдын алу басты мақсат. Маска таратыватыр. Ескерту мен жаднамаға құлақ аспағандар мен күресті тәртіп сақшылары жүргізбек. Кезекті басқосу мен әр ауданды аралау тұрғындарға түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, маскасыз жүргендерге бетперделер де тегін таратылған. Санитарлық нормаларды дөрекі бұзу фактілері анықталған жағдайда олардың жолын кесу жұмыстары тұрақты түрде жүргізілуде. Осыған байланысты ағымдағы аптаның ішінде Қарағанды қаласының аумағында 17 әкімшілік құқық бұзушылық анықталып, нәтижесінде 17 тұлға әкімшілік жауапкершілікке тартылып, оларға әкімшілік айыппұлдар салынған. Мобильді топ жолда кездескен дәмханаларды да айналып өтпеді. Кіреберістегі дезинфекциялық кілемшелер, қолды тазартатын антисептик пен тұтынушылар арасындағы қашықтық, мұның бәрі көбінесе тамақтандыру орындарында сақталмайды екен. Бұл жолы мобильді топ дәмхана тұтынушыларына ескертпе жасаған. Тәртіп сақшылар мұнымен тоқтап қалмай, санэпид қадағалау мамандарының көмегімен көптеген заңсыздықтарды анықтаған. Каждый раз будут приходить по мере возможности по обходу территории и проводить соответствующие мероприятия, то есть на соблюдение требований постановления главного санитарного врача. Заведение «Туман», кальянное время 01:05. Аталмыш рейд барысында көптеген кешкі демалыс мекемелерінің иелері тәртіп сақтамағаны анықталған. Басты кіреберіс есік жабылып, келушілерді жасырын есіктен қабылдаған пысықайлардың қызметтері де назардан тыс қалмады. Заң бұзған орындардың басшылықтарын айыппұл күтіп тұр. Жалпы қаламызда бір түн ішінде заң бұзған 8 нысан тіркелді. А нарушение режима карантина вы знали? Да, мы когда был карантин. До скольки, со скольки до скольки работаете? С 12 утра работали до 10 вечера. А сейчас как работаете? А сейчас у нас то, что на наши именно работники, курьеры, грузчики, и то, что мы работали как магазин, просто продажами. И сейчас решили просто остаться, потому что, ну... В смысле остаться? Вы же смотрите, полноценно все клиенты, я сейчас всех опрошу. Никого не выпускай там, Алишер, Мадмедет, встаньте-то, никого не выпускай. Айдын Тонтайтегі, Оксана Митюхина, Владимир Меселюк, Бесінші арна.